өйткені ол енді ашық ауада дем ала алмады. Осыған ұқсас эксперимент басқа да ESCP жұқтырған адамдарға жүргізілді. Бірақ бұл жолы тексерілуші қорыққаннан камерадан шығып кеткісі келді. Камераға су толтырылғанда, адамның бұлшық еттері мен сүйектері тез өсіп, ол камерадан шығып кеткісі келіп әйнекті құрады. Бірақ су толтырылғанда ол ауа жұта алмай өліп қалды. Енді ESCP фонды вирустың ситуацияға байланысты физикалық өзгеретінін түсінді. Дәл осындай эксперимент үшінші рет жүргізілді. Бірақ бұл жолы тексерілушінің физикалық өзгеруі зерттеушілерді таң қалдырды. Адамның кеудесінде үлкен бірдеңе өсе бастады. Ол екі түтіктің көмегімен үріліп жатқан сияқты. Алаңдаушылыққа байланысты зерттеушілер экспериментті мерзімінен бұрын аяқтап, тексерілушіні дереу өлтірді. Іс жүзінде түтіктер арқылы оттегі мен ацелен газы шар сияқты нәрсеге толтыратын болып шықты және шар толған уақытында төтенше жағдай тудыратын еді. Дәлірек айтқанда, SCP-016 адамды тірі бомбаға айналдыра жаздады. Әрі қарай зерттеушілер тексерілушіні камераға еш ситуациясыз қалдырды. Және фонд зерттеушілері адамға қанат өсу туралы ой ойлауын айтты. Трансформация процесінің барлық кезеңдері өтті, тек физикалық өзгеру қалды. Ал адам дым өзгерісіз қан жоғалтудан қайтыс болды. Соңғы сынақта тексерілушіні 300 метрлік шахтаға түсірілді. Және таймері бар бомбаны камераға орнатты. Өйткені адам тексеріліп болған соң жарып жіберу үшін. Оған да қанат өсу туралы ой ойлауын бұйырады. Бұл құлаудан аман қалуға мүмкіндік береді. Әйел келесі 24 сағат ішінде өзгере бастады. Бірақ қанат өсудің орнына қолынан бөлек бір мүше шығып, өрмекшінің торы секілді тор шаша бастады. Және ол бомбадан аман қалу үшін денесін тормен байлап тастады. Бұл эксперимент таймер нөлге жеткенде және бекітілген бомба жарылған кезде аяқталды. Осыдан кейін эксперимент болған жоқ. Ал SCP-016 қамауға алынды. Оны қолға түсіру SCP фондына қиынға соқты. SCP-016 кішкентай шынында және температурасы төмен. Барлық қабырғасы 5 метрден тұратын бөлмеде сақталды. Егер оны күзететін жұмысшылар жұқтырып алатын болса, олар дереу өлтіріледі. Ал егер SCP-016 көп қашықтыққа таралатын болса, сол аймақ бомбамен жарылады. Енді сізге осы видеоға лайк